қайырлы күн әріптестер өтіп бара жатқан аптаны қорытындылап назарларыңызға ақпараттық брифинг ұсынамыз мен бибігүл нысанбаева атамекен палатасының қызметіне қатысты ақпараттарды бірсыпыра назарларыңызға ұсынамын қызыл аймақтағы өңірлер үшін демалыс күндері локдаун жағдайы сақталатын болды бұл туралы үкімет отырысында премьер министр асқар мамин айтты өйткені елдегі эпидемиологиялық ахуал әлі де нашар өткен бір тәуліктің ішінде вирус жұқтырған жеті мыңнан астам адам тіркелген сондықтан қауіпсіздік шараларына баса мән берген абзал негізі осы аптада атап айтқанда 16 алтыншы тамыз күні өткен ә, коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысында ұлттық кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлерді қолдау үшін мынадай ұсыныстар айтқан болатын әсіресе вакцина науқанына сондай ақ карантин шектеулеріне жауапкершілікпен қараған кәсіпкерлердің әрекетіне байланысты ашық қатысушыларына демалыс күндері жұмыс істеуге рұқсат беруді мониторинг топтың вакцина салдырған қызметкерлерді анықтау бойынша нақты механизмін пысықтау керектігін өңірлер бойынша карантин талаптарын қатаңдатуға жол бермей ашық жобасына қатысушы кәсіпкерлерге бас санитар дәрігердің қаулысын басшылыққа алуға рұқсат беруін бизнес нысанның мөлшеріне қарай ашық лидерлеріне арналған критерийлерді жетілдіру түде сұраған болатын сонымен қатар атамекен жобада жұмыс істеудің тиісті алгоритмі әзірленгенше мониторинг жүргізу және іске асыру механизмі нақты емес нысандарды жобаға қоспай тұра тұру керектігін айтқан болатын мұндай нысандарға ә, мәселен қоғамдық көлік ашық базарларды жатқызуға болады негізі атамекеннің ұстанымы бойынша локдаун бұл тығырықтан шығатын жол емес бизнес өмір сүру ережелерін нақты түсінуі керек қатаң тыйым салу тәжірибесінен алыстап ашық жобасының қатысушылары үшін жұмыс аптасын көбейту керек деп отыр біздің үй кәсіпкерлер атамекен алаңы арқылы үкіметке жолдаған негізгі ой негізгі месседж бұл кәсібін адал жүргізіп жатқан бизнес қоғамдастығы клиент және персонал алдындағы жауапкершілікті түсініп қолданыстағы шектеулерге жауаппен қарауға дайын осы ретте көлеңкеден көрі ашық жұмыс істеген тиімдірек болуы тиіс жиналған ұсыныстарды талдау негізінде ұлттық палата 2021 жылдың 21 тамызынан бастап біріншіден ашық жобасына қатысушыларға сен бүгіндері сағат 22.00-ге дейін жобал лидерлеріне қызыл аймақтағы сағат 24.00-ге дейін жұмыс түйге рұқсат беру керек деп сұн сайтты. қарағанды облыс әкімдігінің бастамасы бойынша екіншіден қарағанды қаласында covid фри пилотын іске асыру Жастыл статусы бар келушілер персонал үшін қоғамдық тамақтанды орындарына сағат 2-ге дейін түнгі жұмыс істеуге рұқсат беруді сұрады жасыл статусы бар қазақстандықтар үшін той өткізуге рұқсат ету іс шараны алдын ала тіркеу бойынша және барлық персонал вакцинация салдырған мекемеде жүз адамға дейін рұқсат беруді сұраған болатын қазіргі таңда ұлттық палатаның мәліметіне сәйкес ә, жобада яғни ашық жобасында 111 он астам бизнес субъектісі жұмыс істеп тіркелген анықталған карантинді бұзушылар осы ашыққа қатысушылардың арасында 46.000 ға дейін артты жұмыс күндері қызыл статусымен екі мыңнан астам келуші тұрақты түрде анықталып отыр осы аптада да ашық жобасына қатысушылар саны 5 есе артқанын айтуымыз керек елімізде жобаға кіру алгоритмі оңайлатылған өткен аптада хабарлаған болатынбыз осыдан кейін 20 күн ішінде 80 мыңнан аса кәсіпкер qr код алды 2021 жылды жылға 28 сегізінші бастап атамекен жобаға кірудің жеңілдетілген режимін енгізген болатын яғни qr код алу процесі 5 минутқа дейін қысқарды соның нәтижесінде сұлтан қаласының кәсіпкерлері жиырма мың төрт жүз мың қатысушы алматыда он екі мың қарағанды облысының кәсіпкерлері он бір субъектіге дейін көбейді жобаға барынша белсенді қатысып жатыр деп айтсақ болады осы орайда айта кететін мәселе халық ә, банк қосымшасын қолданушы кәсіпкерлер ашық жобасына қатысу үшін онлайн банк веб нұсқасында qr код ала алатын хабарлағымыз келеді qr код бизнес субъектілеріне ғана беріледі бұл код субъект атауы оның орналасқан жері және басқа да сәйкестендіру деректерінен тұратын ә, электронды сәйкестендіруші өрнек бұған қатысты қосымша ақпаратты атамекен нүкте kz ресми сайтымыздан немесе 1432 төрт кул орталығы арқылы алуға болады Кул орталығы демекші осы аптада атамекеннің байланыс орталығына 3715 қоңырау түсті ал WhatsApp мессенджер арқылы 185 өтінім қабылданды хабарласқандардың басым бөлігі сұлтан алматы қалаларынан сондай ақ қарағанды облысынан болды олар көбіне Ә, осы ашық жобасына қосылу және бастау бизнес жобасына қатысты сұрақтар қойған ә, одан әрі осы жылдың қыркүйек айында атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының ә, құрылғанына сегіз жыл толады осы уақытқа дейін ұлттық кәсіпкерлер палатасы он екі аса кәсіпкерлік субъектінің заңды құқығы мен мүддесін қорғады сондай ақ кәсіпкерлердің екі миллиардқа жуық мүлкін қорғады айтайық осы аптада павлодар облысында өткен кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөніндегі кеңестің отырысында ә, респект жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қатысты даулы қаралды мәселе нөмірі 11-ші орта мектеппен жасалған жобалық сметалық құжаттама әзірлеу бойынша ә, мемлекеттік сатып туралы туралы шартқа қатысты туындаған дау жалпы кәсіпкер тарапынан жұмыс уақытылы орындалған тапсырыс беруші тарапынан ә, жоба қабылданғанымен мемлекеттік сараптама жобалаушы әзірлеген жобалау сметалық құжаттамаға теріс қорытынды шығарған осыдан кейін орта мектеп кәсіпкерді сәйкесінше сотқа береді Ә, білім беру мекемесі фирмадан осыған дейін жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуге төленіп қойған екі жарым миллион теңгені өтуді талап етеді әлбетте талқылау барысында яғни кеңес отырысында кеңестің мүшелері мәселенің мән жайын талқылап үлкен дауға айналуына бірнеше фактор әсер еткенін анықтады құжаттарға бастапқы талдау -тал жүргізілмегендігі анықталды бастапқы деректер түзетілген болып шықты соның салдары сараптама қорытындысы соның салдарынан сараптама қортынсы теріс шығып отыр бұл позицияны кеңеске қатысқан қадағалау органның яғни прокуратура органының өкілдері де қолдады кеңес екі тарапқа келіссөздер жүргізіп дауды сотқа жеткізбей шешу туралы ұсыныс қабылдады алайда мәселе сотқа дейін жетсе де ұлттық кәсіпкерлер палатасының заңгерлері сарапшылары кәсіпкер құқығын сотта қорғайтын болады бұл атамекеннің ә, ең басты миссиясы кәсіпкерлердің заңды мүддесі мен құқығын қорғау батыс қазақстан облысындағы өңірлік кәсіпкерлер палатасы да жаңақала ауданындағы шаруа қожалықтарына бұрыннан берілмей ә, бұрыннан бері шешілмей келе жатқан проблеманы шешуге көмектеспек ә, ауылда төрт жыл қатарынан су жоқ мұның салдары жем жинауға кедергі келтіріп отыр ал биылғы қуаңшылық жағдайды ә, жағдайды ситуацияны тіпті қиындатып жіберген өңірлік кәсіпкерлер палатасы алаңында шаруа қожалықтардың басшылары мемлекеттік орган өкілдері облыстық мәслихат депутаттары жиналып кәсіпкерлер ә, бұл мәселені жергілікті атқарушы органдар деңгейіне шеше алмағанын айтып палатаға шағымданғанын түсіндірді енді тоқсан ауыз сөздің тобықтай түйіні кездесуде арнайы комиссия құрылды жаңа қала ауданына барып жағдайды бағалау ұсынылды сондай ақ өңірлік палата мамандары шаруа қожалықтарының басшыларына мәселе жергілікті деңгейде шешімін таппаса республикалық деңгейге шешу бойынша шара қолданатын болады енді бұл құқықтық қорғау заңды мүддесін қорғау кәсіпкерлердің бұдан бөлек атамекен кәсіпкерлер үшін ақпараттық сервистік қызмет көрсететін тағы да баса атап өткіміз келеді осы сегіз жылдың ішінде сегіз жүз жетпіс төрт мыңға жуық шағын және орта кәсіпкерлік субъектісіне 1 миллион алты жүз аса сервистік қолдау көрсетілді бастау бизнес басталғалы бері қырық төрт мың жоба іске қосылды және алпыс мыңға жоқ жұмыс орны құрылды мұндай статистиканы ә, атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының бірінші орынбасары нариман әбілшаиқов орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте айтып берді сонымен қатар әбілшаықов ә, бастау бизнес жобасында оқыған түлектерге жаңа мүмкіндіктердің беріліп жатқанын атап өтті бастау бизнес түлектеріне несие беру үшін республика бойынша барлығы он бес микроқаржы ұйымы ашылды бұл туралы өткен ақпараттық брифингте хабарлаған болатынбыз жалпы бұл микроқаржы ұйымына қалай несие алуға болады қандай шарттары бар бұл 15 бес микроқаржы ұйымы нұрсұлтан және алматы қалаларынан басқа өңірлердің барлығында ашылған оларға қазақстан республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің лицензиялары берілді барлық микроқаржыландыру ұйымдары 15-ші шілдеден бастап өтінімдерді қабылдауды бастап кетті қазіргі уақытта 3 миллиард теңгеден астам сомаға 600-ге жоқ өтінім қабылданы үлгерді Әрғарай қарай ә... денсаулық сақтау министрлігі кәсіпорындардағы вакцинациялау бірінші қыркүйектен бастап тексерілетін мәлімдеген болатын алайда әзірге тексерудің нақты алгоритмі тізбегі жоқ санитарлық эпидемиологиялық органдарының мұндай тексеру жүргізуіне құқықтық негізде жоқ бұған қатысты бас прокуратура жауап берді содан кейін денсаулық сақтау министрлігі вакцина салдырған қызметкерлерді тексеру туралы тармақты заңды қылу үшін мониторинг топтардың жұмыс алгоритміне өзгерістер енгізді бұл туралы атамекеннің басқарма төрағасының орынбасарының міндетін атқарушы ербол үстемір өзінің фейсбук парақшасына жазды министрлік әзірге мынадай алгоритмді қарастырып отыр кәсіпкер вакцина салдырған қызметкерлердің тізімін жинап оны жаңартып отырады тексеру жағдай, жағдайында бизнес нысан өкілі мониторинг топ келе қалғанда оның мүшесіне аталған тізімді көрсетуі керек атамекен мамандары ұсынылған схемаға қатысты бірқатар сұрақ жолдады тексеру жүргізуде мысал айтатын болсақ тексеру жүргізуде мониторинг топ кәсіпкерден қосымша қандай құжаттарды сұрауы мүмкін қызметкерлердің қолында анықтама болмай қалса вакцина салдыруға ә, медициналық босатуы барын қалай дәлелдей алады сондай ақ кәсіпкер қызметкерді вакцина салдырмаған үшін жұмыстан шеттету еңбек кодексінің нормаларына сәйкес келе ме тексеру керек деді министрлік ұсыныстарымызды талқылауға бизнеспен кездесуге дайын екенін білдірді алайда бізде осы жұмысты атқаруға екі апта уақыт қалды деді ұлттық палатаның өкілі бұл мәселені ал, атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы назарда ұстайтын болады ол туралы хабарлаймыз ә, немесе ресми сайтымызда ақпарат жарияланатын болады негізі елімізде ковид 19 пандемиясына қарсы вакцинациялау кампаниясы қарқын алуда науқанға әсіресе кәсіпкерлер өтене, өте белсене қатысып жатыр солардың бірі қостанай бизнесмендері олар ұжымды ынталандыру мақсатында екпе алған қызметкерлерге демалыс береді сондай ақ сыйақы шипажайға жолдама жем шөп ұсынып тұрмыстық техникаларда ойнатып жатыр ұзынкөл ауданындағы куйбышевская агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі вакцина салдырған қызметкерлеріне сияқы ретінде жемшөп ұсынған қазіргі тапшылық жағдайында 3 тонны шөп сыйға тарту нағыз олжа болып отыр дейді шаруалар өркен жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің лисаков қаласындағы филиалында 658 қызметкер еңбек етеді ұжымның тоқсан пайызы вакцина салдырды кәсіпорында вакцина салдырған қызметкерлерге материалдық көтермелеу ретінде он мың теңгеден беріліп жатыр сонымен қатар вакцина салдырған күні қызметкер жұмыстан босатылады ал ә, термопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері толықтай яғни 100% вакцина салдырып үлгерген бірегей ә, монша сауықтыру кешенінің басшылығы мұнымен шектелмей бүгінде клиенттер арасында да насихаттау жұмысын жүргізіп отырған жайы бар вакцина салдырған тұрғындар арасында термопаркке 70 абонемент ұтысқа қойылды тағы 80 абонемент 24 тамызда таратылатын болады өңірімізде осындай жауапкершілігі жоғары бизнес нысандар көп нәтижесінде облыста вакцина салдырған азаматтар қатары күн санап артып келеттейді қостанай облысық кәсіпкерлер палатасының директоры мұрат әбенов жалпы вакцинация қарқыны бойынша қызмет көрсету саласындағы қызметкерлердің жартысынан көбі бірінші компонентті салдырған қызмет көрсету саласында жұмыс істейтін азаматтардың елу бес пайызы күні бүгінге дейін екпе қабылдап үлгерген бүгінге ақпарат осы апта бойғы ақпараттарды назарларыңызға ұсындық келесі аптада жүздескенше аман сау болайық.